Ассаламу алейкум, хурметли талабалар. Бүгінгі маузиміз биосфера хаққыда түшінші, биосфера тәркебі бақатламлары бойынша түшінші береміз, мағлуматлы аласылар. Бұнда бірінші режесі биосфера хаққыда түшінші, биосфера қатламлары, биосфера тәлиматы, биосфера модель айланс системалары, биосфера биомақсударлық бойынша умуми битапсыл мағлуматлар аламыз. Биосфера бо грекше биосаят. Сфера шар, ернің тірік организмне тархалған системасы болып сапланады. Бұнда ең асасы биосфераның тархибыды. Бұны бірінші мәртебе органистті дәстілепкі австриялық алым 1875 жылы геолог Эдуард Жуис фанге кірткен. Бұнда, мәселен, биосфера фақат, нафақат тірік организмдер. Бұл ер жүздегі хамма тірік ва натірік организмдерді өз ішіге қамырап алған. Бұнда биосферада экотизмлар ва биогеоценозлар асаси элементлері болып сапланады. Биосферада бұл асасан биосфераның тәлиматын ала деген болсақ, бұнда биосфераның асасан тәлиматын асасы рус алымы академик Владимир Иванович Вернадский болып сапланады. Ол 1935 жылы фанге кіртады. Биосфера фақат қана тірі организмдерді өз ішіге алып қоймастан, бұнда биогеоценоз дегенімізде әр бір тау жыныслары, тірік организмдер системасы, мәселен, өсімдіктер, хайуанлар, яки болмаса биогеоз деген байтымызда бұйырды жансыз табиғатлар өз ішіге кіреді. Мәселен, бұнда айта деген болсақ, тау жыныслары, яки болмаса қандайдыр ер асты қазылма байлықлары, яки болмаса сулар, ер үсті қатламлары кіреді. Бұнда айта деген болсақ, әр бір тірі организм мұраккап элемент болып сапланады. Биосферада айта деген болсақ, ердің тірік организмдері, биоген шөгінділер, тау жыныслары болады деген болса, бұнда Вернадский үш декомпонентке бөледі. Біріншісі болады деген болса, тірік организмдер қысапланады. Екіншісі болады деген болса, минерал моделлер. Бұнда биоген моделлерінің айланба әрекетлері іштірақ етеді. Яки болмаса айта деген болсақ, үшіншісі тірік моделлерінің хаят фаалияты мақсұдарлығы. Уақытынша бұл биоген айланбада іштірақ етмейді. Себебі бұнда Вернадский тәлиматыға қарағанда биосфера тірік организмнің мадда ва яшаш мұхитының бір-бірге болған бағлықтына айтып өтеді. Бұнда бір бүтін экотизмді тәшкіл етеді. Биосферада болады деген болса, қатламларын айта деген болса, үште қатламға бөлінеді. Біріншісі болады деген болса, атмосфера. Бұл ауа газ сумен қатламы сапланады. Бұл 5 та бөлімнен ібарат болып сапланады. Бірінші бөлімін айта деген болсақ, тропосфера. Бұл ер үстіде 22 км балалықке жа дауам етеді. Екіншісі болады деген болсақ, стратосфера. Бұл 100 км жа дауам етеді. Үшіншісі болады деген болсақ, мезосфера. Бұл 200-600 км жа дауам етеді. Кейінгісі болады деген болсақ, ионосфера. Ионосфера бұл 800 км-ше дауам етеді. Ақырғысы болады деген болса, бұнда хаят кислород жоқ деп сапланады. Бұл экзосфера болып сапланады. Бұл 1600 км-ше дауам етеді. Бұл 5 та бөлім асаси атмосфераның бөлімдері сапланады. Енді айта деген болсақ, тропосфера білен стратосфераның ортасыда бізде ең юха қабық бар. Бұл озон қатламы болып сапланады. Озон қатламының асаси вазифасы болады деген болса, бұл тірік организмдерді құяш нұрыдан, радиоцин қауіпсіздіктен сақлап тұрушы экран болып сапланады. Бұл экран сапланады ультрабинапша нұрларының 100% құяш радиациясынан келеді деген болса, соның қандайдыр 47%-ні, 7%-ні бізге әкеліп, атмосфера хауасында тірік организмдерді раужан системасыға бағланады. Кейінгісі болады деген болса, мәселен, ер литосфера, бұнға ер қабығы кіреді. Ер қабығында бұл әр бір ер асты қазылма байлықлары, ердің 7-5 км-ге шығамғы шұқырлықтағы тірік хаятына ұрғатады. Ер үстідегі тірік организмдерді бұл инсанлар үшін, яғни болмаса инсаниятлар үшін ең азуха манбай сапланады. Енді айта деген болсақ, гидросфера. Гидросфера бұл су ұйықтық қатламы болып сапланады. Бұнға океандар, дариялар, теңіздер, көлдер, батпақтықтар, мұзлықтар қала берсе, атмосфера хауасында су бұғылары сапланады. Бұның қамасы гидросфера бөлімге кіреді. Енді айта деген болсақ, кейінгісі
Бо атмосферадағы һәр бір инсан үшін керекті нәрсені айта деген болсақ, инсан бір суткада 1-1,5 килограмм ауқат ей деген болса, бір суткада, мәселен айта деген болсақ, 1 литр су істимал қыла деген болса, атмосфера хауасына 25 килограмм хауа істимал қылады. Бұл тірішілік дегеніміз, һәр бір тірі организм, һәр бір тірі жанзат үшін ең асасы қысапланады. Бұнда һәр бір 25 килограмм хауаны ютқан уақытта һәр бір тірі организм бұнда физиологик харекет өзгереді, атмосфера хауасының ұрсасан системасындағы харқыл жарайылар тірі организм үшін сәлбей тәсір көрсәтші мүмкін. Таза хауа нымаға керек? Таза хауа өсіміклерге ем керек, таза хауа хайваларға ем керек, құшлақ құжа егілдерге ем керек. Мәселен айта деген болсақ, таза хауа һәр бір ішіліп шығарш карханалардағы өткізіш системалар үшін ем керек болып қысапланады. Мәселен, айта деген болсақ, неке атмосферадағы ең юхарғы қатламлардағы бола деген жарайолларды, һәр бір системадағы бола деген нәрсе, бұл атмосфераның һәр бір системасында тірі организмісін сәлбей тәсірлен айтуды деген болсақ, мәселен, атмосфера ауасындағы апномамилядан зарар көре деген ұфласланыш дәрежесі, қорғасын бірікпелері, мәселен, айта деген болсақ, пром бірікпелері айта деген болсақ, бұлардың һәр бірісі тірі организмі үшін зәһәрлі қысапланады. Шының үшін бізде һәр бір инсанлар үшін мұны айтқанда биосфера бұл мұраққап тізім болып, мұны айтқанда өлік бі түрік табиаты өз ішіге алған кәтті компонент болып сапланады. Бұндағы әр бір дайымы энергия алмашы сиқылары дауам етеді. Мәселен, бұнда Бернадский тәлиматы асасы да биосфера түшіншесі тәшкіл етіліп, ерінің бүтін бір қабығы, яқымызым, хайат бінен қапланған ба, түрік моделлерінің хасыл болған бір тізіміні, яқ қабығыны тәшкіл етеді. Мінекей биосферада айта деген болса, қазір мен слайдымызда көрсетіп тұрмыз ки, бұнда биосферадағы мәжүд болған моделлердің группалары, тірік организмдерге немелер кіреді? Бұларға биосферадағы барша тірік организмдер, өсімдіктер дүниесі, хайуанаттар дүниесі, оларға бола деген һәр бір тірік организмдердің ең күшті мұхим қасиеттері, оларның химиявий тәркібі энергиясы қысапланады. Кейінгісін органик моделларға нема, суларға нема деген уақытымызды биосферада түрлі органик моделлар суларын өз ішіге алады. Яки болмасам, бұндай моделлар тірік организмдердегі яшаш мұхит васитасы болып қысапланады. Кейінгісі бола деген болса, биокос яки аралық моделлар деп айта деген болсақ, тірік организмдер бұларда, мәселен, фаалиятты тәсірде өзгерішлерге ұшыраған моделлар, яқы ұмырсан бұндағы топырақ шөгінділер, яқы тау жыныслары, харқыл суларының мәлім бір қысымлары мысал болып көрінші мүмкін. Биосферада яна бір айлан системада бар, кәтті көлемдегі мәдда ва энергия алмашуы бұ өз нәубәті де, күйідегі үште юнәліш кешеді. Біріншісі, құяш энергиясы тәсірде бола деген, су ва хауаның массасының харекеті тұфайлы. Үзеге келедіген, мадда айланыш системасы қысапланады. Екіншісі боладығымыз, түрлі механик, физик ва химияви жараларда үзеге келедіген маддалар айланыш системасы. Кейінгі боладығымызды, ерк арасындағы харқыл жарайылардағы тәсірдегі боладыген, яқымыздың кәтті геологик мадда айланыш, асасан құрықлық бенен су арасындағы боладыген айланышлар нұмайан болады. Кейінгісі бола деген болса, биосферада моделі айланыс әрекетідегі ең кішік көлемдегі биологик энергия алмашуы бар, түрлі тірік организмдердің хаят фаалияты орны тұтады. Бұндағы асасы жарайылар углерод элементлерінің айланба әрекеті білен бағылы халда өткәріледі. Суының айланба әрекетлері, мәселен, бұнда мен схемамызда көрініп тұрды, қандай сулар өздерінің басымсыз қатламының азықтансыз зоналары, мәселен, бұғыланыш, паршаланыш, яки болмасам ағым, әр қыл түрдегі бола деген өз ағар суларының оризонтал тәртіптегі айланыс системалары болып сапланады. Кейінгісі бола деген болса, углеродтың айланыс системасы, бұнда фотосинтез өрні, яки болмасам атмосферадағы углерод диоксид системалары, фотосинтез жарайлары жүз береді бұл жерде, мысалы нафас алыш, юаныш, яки паршаланыш системалар жүз береді бұнда. Кейінгісі бола деген болса, азоттың айланыс системасы, бұнда һәр қыл жарайындағы болатын азот системасының айланыс системасы жүзеге келеді. Кейінгісі болса, алтын күкірт айланыс системалары болады, бұнда ем һәр қыл жарайындағы айланыс системалар жүзеге келеді. Ноосфера, енді бері ноосфера деп айта деген болсақ, ноосфера бұл грекше нос, ақыл, аң. Яки болмасам, бұл жәмет пенен атырап мұхиттың өз ара
тәсірләнуші мәханы оқы сапланады. Мәселен, Норспора, яғни бұнды пікірләуші қабық, инсанның аңлы фаалияты, тәсірді жәмиет табиатының эволюцион ауажаныш асаси харекетіге келдіруші күш боп сапланады. Биотик айланышта бола деген болса, миллиард тонналап фосфор, азот, калий, кальций, яки темір, бұлар хар бірсі муғдарды су ұштырақыда давам етады. Яки умасан, бұларда хар ханда өрлік, хайван, өсімді қалдықларының хашаратлар, замбурықлар, бактериялар, башқаларды паршалайды. Оларыны адди органик бірікпеларге айландырады, мәселен, айта деген болса. Бұнда оларының топыраққа түшіп, оларының, яғни, өсімдіклерді өзләштірады, мәселен. Неке яна биттан мамыз бар, біздерді миграт деген нәрсе бар, мигратлар дегенімізді хауа миграты. Хауа мигратлары дегенімізді бұлар миграция жарайонында гассиман фазасы басы өтеді. Кислород, азот, углород, водородлар бұлар хауа мигратларына кіреді. Бұлардың хар бұрысы хауа мигратларына айланып өтуші жарайон боп сапланады, көші беруші боп сапланады. Екіншісі ола деген бұрса су мигратлары. Адды, яки болмасам, комплекс ионлар, яки болмасам, молекулар тәрізді миграциялануші элементлер юзаге келады. Бұнда табиаттың хар бұрысыдағы мадаларының пайда болышыда, хауадағы мигратлануші элементлерінің мұхым ахиметке иге болышыда, яки болмасам, биосферада ерді, хаят маужитке келішіда. Ондан кейінгі неше миллиард жылдар дауамында рауажан системаларының хасыл болышы да болады, мәселен. Қазіргі күндем неке фан ва техниканы тарихиятын рауажанышында инсанның тәсірі бірінші нәбетті биосферадан мақсулдарлығыға бағылық болып сапланады, екінші нәбетті энергия алмашуына қаратылған болып сапланады. Кейінгісі биосферада биомақсулдардың кемейшіге асасан күйдегілер себепші болады. Бұнда гидромелиорация ішлеріні амалға ашырыш болады. Екіншісі ахавава суларының, топырақларының түрлі минерал ұғытлары, химиялық мәдделлер білен үфләсләнші болып сапланады. Кейінгісі болады болса завод, фабрика, хамды башқа санат шығындылары білен атырақ мұхитті үфләсләндіруші болып сапланады. Биосферада хаят тақсымланышы нұхаяттан мұраққап қылмақыл болып сапланады. Лекін, ер жүздегі тірік организмлардың тарқалышы қылмақыл болып сапланады. Бұнда материктегі организмлер биомассасы дүния әкияны биомассасыдан 800 мәрте зият болып сапланады. 800 мәрте зият болып сапланады. Егер әкияндағы биомассаларының асаси қысымы хайуанат тәшкіл етілсе, құрықлықтағы биомасса 90% өсімдіктер тәшкіл етті, өсімдіктерді тәшкіл етілді. Мәселен, инсанлар үшін асаси нәрсе бұл, планетамыздың хаят қабығы қысапланады. Бұнда биосфераның халатыға қарап, инсаниятның қазіргі күні ва келешегі белгіленеді. Шының үшін биосфера тазалығыны асыраш ең мұқым дағдылар мәселе болып сапланады. Әттіварларыңыз үшін рахмет.